Бір аптадан бері Шымкент қаласының тұрғындары жұмысқа тұрарда қажет етілетін наркологиялық және психоневрологиялық ұйымдардан берілетін анықтамаларды халыққа қызмет көрсету орталығынан алуда. Екі бірдей мекеме жұмысының бір жерде біріктірілуі әсіресе қарапайым тұрғындар үшін қолайлы болмақ. Ұзын сонар кезектен де арылып, уақытын да үнемдейді. Алғаш рет бұндай қызмет енгізіліп жатыр. Жаңағы психологиялық және наркологиялық диспансердан анықтама алу. Бұл халық тарапынан өте жоғары сұранысқа ие қызметтер. Бұл Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет көрсету туралы заңымен айқындалған. Жеке куәлігіңізді алып, талон номеріңізді алып, электрон түрде очередіңізді қарап, қызметкерлерге барып, анықтаманы ала бересіздер. Алдағы уақытта мынау жаңағы үкімет тарапынан біраз жұмыстар атқарылып отыр. Жаңағы азаматтарға арналған мемлекеттік корпорацияға бірталай мемлекеттік қызметтер қосыла бастайды. Оның бәрі мынау жаңағы ашық, мөлдір үкіметті, жаңағы билікті қалыптастырудың мақсаты. Бүгінде облыс әкімдігі тарапынан тұрғындарға 174 мемлекеттік қызмет түрлері көрсетіледі. Еліміздегі 5 институционалдық реформаларды іске асыру үшін 100 нақты қадам ұлт жоспары да бекітілді. Ал аталмыш қызмет түрі ұлт жоспарының 94-ші қадам аясында жүзеге асуда. Мақсат әкімшілік кедергілерді жою болмақ. Бүгіннің өзінде жаңа қызмет түрлерін пайдаланушылардың қатары көп. Әсіресе жұмысқа орналасу үшін құжаттар жинап сабылғандар үшін тиімді. Анықтама жеке ауру диспансерден берілетін және де наркологический диспансерде берілетін мынау анықтамаларды қазір екі қаланың шетінде барып шығады деп адамдар қиналып, қазір мынау орталық халыққа қызмет көрсету орталығына келгеніне өте қуаныштымыз. Мен өте ризашылық білдіремін мынау халыққа қызмет көрсету орталығына. Әзірге жаңа қызмет түрлері тек шаһар тұрғындарына ғана қол жетімді. Егер қолданыс аясы кеңейіп, сұраныс артса, өзге аудан қалаларға енгізу жоспарда бар. Бүгінде сала мамандары бұл мәселені зерделеуге кіріскен. Аяжан Әбдуәлі, Руслан Насиров, Нар-Ньюс.